облысы, Арал ауданы, Жаңақұрылыс елді мекені, номер 74 орта мектептің 4 сынып оқушысы Нұрболқызы Роза, сынып жетекшісім Базарбаева Гүлбақыт апай. Мен сіздерге Ыбырай Алтынсариннің «Өнер білім бар жұрттар» өлеңін ұсынамын. Өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызған, айшылық алыс жерлерге көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызған, аты жоқ құр арбаны 1000 шақырым жерлерге күн жарымды барғызды, адамды құстай ұшырды, мал істейтін жұмысты от пен суға түсірді, отынсыз тамақ пісірді, сусыздан сусыз ішірді, теңізді жүзді балықтай, дүниені кезді жалықпай. Білгендерге осылар бәрі дағы анықтай, білмегенге танықтай. Біз де бекер жатпалық осыларға таныспай, ат өнері білінбес бәйгеге түсіп жарыспай. Желкілдеп шыққан көк шөптей жаңа өсіп барам, достарым, қатарың кетті-ау алысқай, ұмтылыңыз қалыспай. Біз надан болып өсірдік иектегі сақалды, өнер жігіт көркі деп ескермедік мақалды. Біз болмасақ сыбарсыз, үміт еткен достарым, сіздерге бердім батамды.